Көптеген жылдар бойы ғарыш саласына тәртіп жетіспеді. Оның жұмысын реттейтін нақты басқарушы орган мен даму стратегиясы болмады. Және қызметі бір жолға қойылмай келді. Алайда сарапшылар осы саланы қолға алу керек деген пікірді жиі айтты. Себебі сала маңызды, оған бақылау мен қаржы қажет деп отыр мамандар. Мұны қолға алмаса, еліміз ғарыштық жүйелерді сырттан сатып алып, қолдануды жалғастыра береді. Ал бұдан пайда жоқ. Себебі еліміз тәжірибе жинақтай алмайды. Бұл стратегиялық маңызы бар ғарыш саласына тиімсіз. Космическая отрасль. Ғарыш саласы басқа да салалардың дамуына әсер етеді. Осы сала дамитын болса, оның көмегімен экологиялық апаттар туралы алдын ала ақпарат алуға, сапалы байланысқа қол жеткізуге, ауыл шаруашылығы өнімдерінің қандай көлемде өнім беретінін болжауға мүмкіндіктер ашылады. Алайда ол үшін ғылыми жұмыстар бір жолға қойылып, дұрыс жүргізілуі керек. Жер қыртысының геодинамикалық зерттеулерін жүргізу және бақылау жұмыстары жасалып жатыр. Әсіресе солтүстік Тянь-Шаньда орын алуы ықтимал сейсмикалық процестерді зерттеу мақсатында жұмыс жүріп жатыр. Кейбір сарапшы мамандар тіпті қазірдің өзінде елімізді ғарыштық державалардың қатарына қойып отыр. Алайда мемлекеттің алдында алдағы уақытта іске асырылуы тиіс ауқымды жұмыстар тұр. Біздің мемлекетіміздің артықшылығы әлемдегі ең ірі космодромның орналасуында. Планируем начать эту работу по проектированию. Кішігірім ракеталарды жобалау бойынша жұмысты бастау көзделіп отыр. Қозғалтқыштарды мен басқарушы жүйелердің де жобасын жасау жұмыс жоспарында бар. Бұл Байқоңырда өзінің техникасы пайда болмағанша жалғаса беретін жұмыс болады. Ғарыштық қондырғыларды жасап шығару елімізге қандай пайдасын тигізеді? Және Қазақстанның ғарыштық держава атану үшін не істеу керек? Осы және басқа да мәселелер жөнінде өнеркәсіп бағдарламасында. Қазақстанның ғарыш саласы туралы айта бастағанда бірден Байқоңыр ғарыш айлағы ойға оралады. Әлемдегі ең ірі зымырандарды ұшыру кешені 1955 жылы салына бастады. Дәл осы жерден ғарышқа алғашқы адам Юрий Гагарин ұшқан. Қазір ғарыш айлағы Ресейге жалға берілді. Мемлекеттер арасындағы шартқа 1994 жылы қол қойылды. Кейіннен Ресей тарапы келісімді 2050 жылға дейін ұзартуды шешті. Біздің алаңды пайдаланғаны үшін көршілес мемлекет жылына 115 миллион доллар жұмсап отыр. Бұл қаржы мемлекеттік бюджетке түсіп жатыр. Тараптар тек осымен шектелмей, бірлескен бәйтерек жобасын жүзеге асырмақшы. Бәйтерек жобасы Қазақстан үшін стратегиялық жағынан маңызды рөл атқарады. Ресей тарапы Союз-5 санатындағы зымыран тасығыштарды шығаруды өз міндетіне алды. Ал Қазақстан жерде орналасқан ғарыштық инфрақұрылымдарды модернизациялауды міндетіне алды. Бәйтерек ғарыштық зымыран кешені Зенит ғарыштық ракеталық кешенінің базасында құрылады. Бәйтерек жобасы елімізге Байқоңырдың ары қарай дамуына түрткі болып, еліміздегі ғарыштық аппараттарды коммерциялық негізде ұшыру нарығына шығуға мүмкіндік береді. Ұлттық ғарыштық зерттеулер мен технологиялары орталығы ғарыштық аппараттарды шығаруға арналған материалдар өндірісімен айналысады. Астанада осы салаға арналған зауыт іске қосылғаннан кейін құралдар тиісті нысандарға осы жерден тасымалданып отырады. Жабдықтарды үздіксіз және сапалы түрде тиісті жерлерге жеткізуді орталықтың ғылыми базасы қамтамасыз етеді деп жоспарланған. Планируем начать эту. Кішігірім ракеталарды жобалау бойынша жұмысты бастау көзделіп отыр. Бұл жақын уақытта атқарылуы тиіс қызмет және бұл жұмыс Байқоңырда өзінің техникасы пайда болғанша жалғаса беретін болады. Алдымен жеңіл тасығыштар жасалуы мүмкін. Одан кейін оның көлемі ұлғайтыла береді. Келешекте Байқоңыр қазақстандық тасығыштарды жұмыс істейтін болады. Себебі Ресей келешекте қондырғыларды өз жеріне көшіруді жоспарлап отыр. Әуелі Восточный ғарыш айлағына. Мүмкін келешекте Ресей аумағында жаңа космодромдар пайда болады. Бәйтерек жобасына зор үміт артылып отыр. Бұл Қазақстанға дүниежүзі экономикасының жүйесімен интеграциялануына мүмкіндік береді. Және ғарыш державасы деңгейіне жетуіне түрткі болады. Оған елімізде іске асырылып жатқан басқа да жобалар ықпал етеді. 12 жыл бұрын Қазақстанда Қазсат байланыс спутнигі ғарышқа аттанды. Жерді қашықтықтан бақылау Қазеосат спутнигіне міндеттелді. Ол ғарыштан сурет жасай алады. Қашықтықтан бақылау арқылы тиісті мемлекеттік органдар заңсыз алынған жер учаскелері туралы, елімізге заңсыз тауарлар әкелінетіні жайлы деректерді біліп отыр. Біздің компаниямыздың тәжірибесі туралы айтар болсақ, барлық салаға аэрокосмостық технологияларды енгізе аламыз. Біздің мекемеміз қауіпсіздікке қатысты технологияларды қорғаныс, ауыл шаруашылығы, жер қойнауын пайдалану салаларына енгізуді жалғастырып жатыр. Есірткі бизнесімен күрес сияқты құпия саналатын салалар бар. Бұл қызметті де қадағалауға болады. Алайда ол үшін ғарыштық технологияларды қолдану керек. Осылайша заңсыз плантацияларды табуға болады.
Компаниямыз өткен жылы мемлекетті кірістер комитетімен бірлесе жер қойнауын заңсыз пайдаланушыларды анықтау бағытында кешенді жұмыс істеді. Ақмола облысы, Целиноград ауданын қамтыдық. Қазақстан спутниктерін қолдандық, және 50-ден астам заңсыз әрекет жасалғанын таптық. Ол жерлерде пайдалы қазбалар шығарылады, бірақ бұл учаскелер жалпы базада тіркелмеген. Ғарыштан ғалымдар ақбөкендердің жүрісін бақылайды, ауыл шаруашылығы өнімдерінің қалай өсетінін болжайды. Космостан түсірілген суреттер тек мемлекеттік органдар арасында ғана сұранысқа ие емес, сонымен қатар оларды еліміз жайлы ақпаратты қажет ететін шетелдіктер де сатып алады екен. Жалпы алғанда Қазақстан жерсеріктері экономикалық жағынан пайда келіп жатыр. Қорғаныш және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің мәліметтеріне сүйенсек, қазсат жылына 12 миллиард теңгені үнемдеуге мүмкіндік береді екен. Егер елімізде өзіміздің байланыс жерсеріктеріміз болмаса, бізге шетелдіктер ұсынатын қымбат қызметтерге жүгінуге тура келуші еді. Казиосат 1-2-де кішігірім табыс әкеледі. Себебі барлық түсірілім мемлекеттік тапсырыс аясында жүргізіледі. Сарапшылардың айтуынша, осы салаға шығындарды жабу үшін уақыт қажет. 2007 жылдан бері Қазақстанға ғарыш инфрақұрылымын құру үшін 100 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. 2017 жылы бізге 24 миллиард теңге берілді. 2018 жылға 13 миллиард теңге. Бөлінетін қаржы көлемі қысқарып барады. Себебі қаражаттың негізгі көлемі сынау, құрастыру кешенінің құрылысы мен оны жабдықтармен қамтамасыз етуге жұмсалды. Кешеннің құрамында барлық жобалық және конструкторлық жұмыстарды жүргізетін технологиялық бюро ғарыш аппараттарын құрастыру мен сынауды қамтамасыз етуге арналған сынау құрастыру кешені, жеке құралдарды жасайтын зертханалық және өндірістік учаскелер бар. Коммерциялық мақсатта пайдаланылатын ғарыш аппараттарын шығармас бұрын сатып алушы тарапынан қызығушылық тудыру үшін аппараттар ғарыш жағдайында сынақтан өткен құралдардан жасалуы керек. Ол үшін ғылыми технологиялық жер серіктері құрастырылады. Мұндай спутникті арнайы конструкторлық технологиялық бюроның мамандары жасап шығарды. Бұл Қазақстан мен Францияның бірлескен кәсіпорны болып табылады. Жер серігі құрылды, және сынақтан өткізіліп жатыр. Биыл іске қосылады. Бұл не үшін қажет деген сауалға тоқталатын болсақ, біздің технологияларымызды сынақтан өткізу үшін керек. Технологиялардың саны 5. Бұл спутниктің маңызды бөлшектері. Атап айтар болсақ, жер серігінің платформасы. Оның үстінде спутниктің өзі құрастырылады. Одан кейін борттық компьютер. Ол басқа жер серіктеріне қарағанда 10 есеге кішкентай. Арнайы күн датчиктері. Олар біздің спутниктерге бағыт-бағдар береді. Оптикалық электрондық телескоптар бар. Әлемдегі танымал телескоптардан салмағы мен көлемі жағынан 2 есеге аз. Ол бәсекеге қабілетті өнім. Сонымен қатар біздің мамандар осы спутниктерді басқаратын жерде орналасқан кешен жасады. Байланыс жер серіктері мен жерді қашықтықтан бақылайтын спутниктердің дамуынан бөлек, Қазақстанда навигациялық технологияларды жақсарту жұмыстары жасалып жатыр. Биыл апатты жағдайларға шұғыл әрекет ету жүйесін жасау жұмысы аяқталады. Бұл төтенше жағдайлар кезінде полицияға және жедел медициналық жәрдем қызметіне хабар бере алады. Ал кейбір басқа да ғарыштық технологиялар өзге салаларда қолданыла бастады. Жер қыртысының геодинамикалық зерттеулерін жүргізу және бақылау жұмыстары жасалып жатыр. Әсіресе солтүстік Тянь-Шаньда орын алуы ықтимал сейсмикалық процестерді зерттеу мақсатында жұмыс жүріп жатыр. Сондай-ақ Каспий теңізіндегі мұнай өнімдерін өңдеу және өндіру процестерін зерттеп жатырмыз. Ондағы мақсат техногендік табиғи апаттар туралы болжам жасау. Біз ғарыштағы ауа райына байланысты зерттеу мен мониторинг жүргіземіз. Ғарыш саласы білікті кадрларды қажет етеді. Бұл еліміздегі өзекті мәселелердің бірі. Бүгінгі таңда осы сала мамандарын 4 жоғары оқу орны оқытады. Оқуда тәжірибелік сабақтарына басымдық беріледі. Ғарыштық технология бағытында бірнеше маман дайындаймыз. Бірінші кезекте телекоммуникация және байланыс кафедрасымен бірлесе ұшу аппараттарының автоматты басқару жүйесіне, ғарыштық байланыс және навигация жүйелеріне басымдық беріліп отыр. Қазір осы бағытта маман дайындап жатырмыз. Барлық студенттеріміз осы мекемелерде екінші курстан бастап тәжірибеден өтіп жатыр. Соңғы 10 жылдың ішінде ғарыш саласының даму қарқыны жаман емес. Байланыс, жерді қашықтықтан бақылау, спутниктік навигация осы күннің өзінде жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Алайда жұмыстың басым бөлігі зымыран ғарыш саласында, дейді сарапшылар. Дегенмен алдағы уақытта осы сала да қарқынды түрде дамуы тиіс. Оған Ресейдің өз технологияларын 2050 жылға дейін өз аумағына алып кетуі түрткі болуы керек. Ірі Байқоңыр жобасы Қазақстанға табыс әкелу үшін еліміз осы бастан тиісті құрал-жабдықтарды шығаруды жоспарлап отыр.